Армысыздар, қадырлы көрермен, Алматы телеарнасының тікелей эфирінде күндізгі жаңалықтар. Студияда мен Аяулым Күлжігіт және әріптесім Бол-Бол Қалнұр қызы. Қазір көретіндеріміз. Сенат Қазақстан мен Өзбекстанның экологиялық бастамаларын арналған маңызды құжатты мақұлдады. Екі ел Арал теңізін қалай қалпына келтірмек. Алматыда алғаш рет робот буын ауыстыру отасын жасады. Толық автоматтандырылған құлтемірдің мүмкіндігі қандай? Осы және өзге де ақпаратты толығырақ тарқатсақ. Қазақстан мен Өзбекстан Арал теңізін қалпына келтіруге күш салады. Қос ел бірлесе әзірлеген маңызды құжат бүгін Сенатта қолдау тапты. Экологиялық бастамалар негізінде әзірленген келісім Арал бассейндегі ахуалды жақсартуға бағытталған. Жоспарлы жұмысты іске асыру үшін трансшекаралық өзендердің су ресурстарын бірлесіп басқаруды нәтижелі болмақ. Заң жобасын сенатор Ольга Булавкина таныстырды. Депутат дерегінше, екі ел арасындағы келісім орман алқаптарын қалпына келтіру мен ақбөкендер санын реттеуге де мүмкіндік береді. Охраны окружающей среды. Бұл келісім екі ел ішінде тиімді болып тұр. Құжатқа 2022 жылы 22 желтоқсанда Ташкентте қол қойылған. Бастамада атмосфералық ауаның ластануының алдын алу, судың ластануына жол бермеу, экожүйені тозудан қорғау мәселелері ескерілген. Тағы бір маңызды міндет Арал бассейніндегі экологиялық жағдайды бірлесіп қалыпқа келтіру. Халықаралық құжат шеңберінде қоршаған ортаны мониторингтеу саласындағы бірқатар жұмыстар да атқарылады. Бұйыл Арал теңізіне 1,138 миллиард текше метр су келген. Қазіргі таңда Алыбайдының солтүстік бөлігін сақтап қалуға күш салынып жатыр. Теңіздің құрғаған табанында сексеулегі жұмыстарда қолға алыныпты. Экология және табиғи ресурстар вице-министрі соңғы 3 жылда 413 мың гектар сексеулі отырғызылғанын мәлімдеді. Бұл шаруаларға қазынадан 6 миллиард теңгеден астам қаржы бөлініпті. 2024 жылы бойынша 64 мың гектар сексеулі отырғызылды. Соның ішінде 15 мың гектар қазмұнайғаз ашқуағын қаржыландырумен сексеулі отырғызылды. Сонымен бірге Дүниежүзілік банктің бірлесіп біз жаңа питомник салынды. Сол питомник жыл сайын 3 миллион көшет береді. Тағда сонымен бірге министрлік қазір жұмысты жасап атыр, сол жұмыс бойынша. Талдықорғанда есірткі жасырушы болып жұмыс істеген жасөспірім қамауға алынды. 16 жастағы бозбала мұндай қылмысқа әлеуметтік желіден тиімді жұмыс деген хабарлама арқылы тап болғанын айтқан. Анонимді хабарласқан жұмыс беруші оған жоғары айлық ұсыныпты. Осылайша ол өзінің ағасымен тапсырмаларды орындай бастаған. Өзінің жасырын ұстаған қожайын оларға синтетикалық заттарды тығатын орындарды телефон арқылы хабарлап отырған көрінеді. Ал полиция қызметкерлері ағайындылардың үйін тінту барысында ірі мөлшердегі есірткі заттарын тәркілеген. Атап айтсақ, тәртіп сақшылары ұнтақ заты бар пластикалық контейнер, электронды таразылармен 522 грамм синтетикалық есірткі затын тауыпты. Ағайындылар өз қылмыстық әрекеттерін Telegram мессенджері арқылы жүзеге асырғаны анықталды. Қазіргі уақытта күдіктілер қамауға алынып, сотқа дейінгі тергеу әрекеттері жүргізілуде. Алматылық хирургтар алғаш рет толық автоматтандырылған роботтың көмегімен буын ауыстыру операциясын жасады. Технология отаны дұрыс жоспарлау, науқас анатомиясын талдау және модельдеумен қатар сүйекті кесуді өзі жүргізеді. Сондықтан асқыну қатері аз дейді мамандар. Отаны қалтықсыз өткізуге мүмкіндік беретін робот жұмысы туралы толығырақ тілші материалында. Алматылық 70 жастағы Николай Шрамковтың буын ауруларымен күресіп келе жатқанына 10 жылдан асқан. Жыл басында жамбас буынына ота жасатқан ол бұл жолы роботтандырылған жүйеге сенім артуға бел буған. Себебі операция орнында із қалмай бұлшық еттер мен сіңірге ауырлық түспейтіні қызықтырды дейді науқас. Буын ауыстыру қажеттігі туындады. Ойлана келе дәрігерлердің қолы дірілдегенімен роботтың қолы дірілдемейді ғой деп шештім. Ғаламтордан да робот жасаған операцияға байланысты көп жақсы пікірлер оқыдым. Сондықтан
сан, ота, жаңа технологиялар арқылы жасалғанын қаладым. Былтыр мегаполисте роботтың көмегімен 9 науқастың тізе жамбас буындары ауыстырылған. Ал биыл Үндістаннан келген мамандармен бірлесіп өткізілетін оталар кезінде толықтай автоматтандырылған инновациялық робот қолданылып жатыр. Барлық процесті жүйе өзі жүргізетін отадан соң науқас көп қан жоғалтпайды, әрі әлдеқайда тезірек қалпына келеді дейді мамандар. Біздің ауруханамызда жылына 2000-нан аса ота жасалынады, дізе және жамбас буын ауыстыру. Әлемдік статистикада кездесетін нәрсе ол жаңағы асқынулары операциядан кейінгі екінші операциялар жасау, роботпен жасалынған операциялар осы асқынуларды және екінші рет операция жасауларды, яғни қаупын төмендетеді бізде. Роботтың ерекшеліктері, робот бізге жоспарлағандай дәлдікпен, 1 миллиметрлік дәлдікпен протезімізді дұрыс қойып шығуға көмектеседі. Бұның қауіпсіздігі ол жағынан ешқандай қорқудың керегі жоқ. Тек қана бұл жерде хирургпен жаңағы роботтың арасында сенімділік болу керек. Аталған технология АҚШ, Жапония, Корея мен Қытайда кеңінен танымал. Айта кетейік, Алматыда бүгінде 5000 адам буын ауыстыру кезегінде тұр. Жансаев Олжабек, Мирам Исабеков, Алматы телеарнасы. Алматының Жетісу ауданында 500 оқушы мемлекеттік әнұранды орындады. Олар аудандағы 21 мектептің 6-7 сынып шәкірттері. Сондай-ақ көктуды желбіреткен жасөспірімдер 25 деген санды құрап флешмоб ұйымдастырды. Іс-шара ұлттық мереке республика күніне орайластырылған. Мақсат жастардың бойындағы патриоттық сезімді оятып, туған жерге деген сүйіспеншілікті арттыру. Алматыда жас сақшы тобы құрылды. Наурызбай ауданының 200-ші мектеп гимназиясында ұлттық мерекеге орай оқушы полициялар сап түзеді. Олардың міндеті жасөспірімдер арасындағы қылмыстың алдын алу, әрі оқушылардың құқықтық сауаттылығын арттыру. Қолын кеудеге қойып, көк байрақты желбірете ұстаған оқу ошағының шәкірттері сақшы қатарына кіргендеріне дән риза. Айта кетейік, республика күніне арналған салтанатты шараға ұлттық қауіпсіздік комитетіне қарасты шекара қызметінің мамандары да атсалысты. Енді жас сақшы тобын құрудағы мақсатымыз жалпыны құқық бұзушылықтың алдын алу мақсатында оқушыларды отан сүйгіштікке, еңбек сүйгіштікке, жауапкершілікке тәрбиелеу мақсатында осындай топ құрылып жатыр. Мен сені сүйемін, Қазақстан. Республика күні қарсаңында Алматыдағы нөмірі 108-ші мектеп гимназиясында осындай атаумен ақын Мөлдір Айтбаймен кездесу ұйымдастырылды. Әдеби сазды кеште оқушылар айтыскердің отан туралы жырларын жатқа оқып, сөзіне жазылған әндерді шырқады. Өскелең ұрпақтың бойында патриоттық сезімді қалыптастыруды мақсат тұтқан кездесу соңы сұрақ-жауаппен жалғасты. Атамыра асыл қазынамыз айтыс арқылы ұлттық құндылықтарымызды насихаттап, шәкірттеріміздің шығармашылық жетістігін одан әрі шыңдау мақсатында кездесу ұйымдастырылып отыр. Бұндай кездесулер мектебімізде жиі ұйымдастырылып отырады. Батырларымыз да ел үшін, жер үшін еңбек етті, тер төкті, қан төкті, одан кейінгі алашорда. Олар да осы елдің болашағы үшін еңбек етті. Енді қазіргі біздің мақсатымыз солардан қалған аманатты өскелең ұрпақтың бойына сол махаббаттың шырағын өшірмей, әрі қарай лаулата білу. Ұлт үшін ұлық мерекеде ұлттық құндылықтарды дәріптеу ұлағат іс. Осы ойды сергеткен қызылордалық қолөнер шебері Ғалия Маханова ою өрнекпен көмкерілген бұйымдар әзірлеп, сүйіктісін кәсіпкен алдырып отыр. Он саусағынан өнер тамған шебер жайында сюжетке зер салайық. Шығармашылыққа бейім Ғалия Маханованың саусағына ойма қылып, істігімен айналысқанына 20 жылға жуықтапты. Үш перзенттің анасы үйіндегі аядай бөлмесін жабдықтап, тігін шеберханасын айналдырған. Тігін тігіп, өрнек тоқуды анасынан үйренген ісмер келіншек, ұлттық нақыштағы киімдер, құрақ көрпешелер, қол сөмкелер мен қыз жасауынды әзірлейді. Әсіресе бесік жабдықтарын дайындауға аса назар аударады екен. Қазақтың қара домалақтары көбейген сайын кәсібінде өрістей түседі дейді өзі. Бесік жасауын жасағанда басқаша әлем болады, сезімде болам. Болашақ баланың, бөпенің жататын алғашқы төсеніші ғой. Адал жасауға тырысамын. Мен де анамын, мен де құрсақты болып тұрмын, шүкір Аллаға. Әрбір ана мен бала бақытты, дендері сау болып өмір сүргендерін қалаймын, тілеймін. Бесік жасауы бірнеше бөліктерінен тұрады. Екі жапқышы,
жақшылы, шілтері, екі баулығы, мамықтан жастығы болады. Төсенші, татпасы, үкіз аламыз әйтеуір көздемесін сәбеге деп. Шебердің Маңғыстау, Жаңаөзен, Түркістаннан да тапсырыс беретін тұрақты тұтынушылары бар. Ғалия Маханова әр оюды өз қолымен ойып, оған салынатын өрнектің мағынасына мән береді. Туындының сапалы болуы ең басты шарт дейді өзі. Мен бәрін қолмен жасаймын. Аппаратпен ою деген жоқ. Жұмыс істегенде, тігін тіккенімде, ол ішкі сезім ол бөлек әңгіме, оны айтып жеткізу де қиын. Бірақ сырттан қарап тұрғанда білінеді шығар, жолдасым айтатын. Сен көзің басқаша болып көрінеді деп ше, тігіп атқанда, или басқа бір нәрсені жаңадан жасап атқан кезде. Мен айтам, менің көзіммен қарап көр деймін ғой. Соғысып, бөлек әлем. Тіккеннің өзі халыққа қызмет еткен, арзан, сапалы қылып жасауға тырысам. Өнерлі жан ұлттық құндылықты ұлықтап жүргенін мақтан етеді. Келешекте өз идеяларын жүзеге асырып, кәсібін кеңейтуге де ниетті. Жеке брендімді қалыптастырсам деген мақсаты да бар. Асқар Сәрсенұлы, Төрехан Әділбекұлы, Алматы телеарнасы, Қызылорда облысы. Құрметті көрермен, әзірге айтарымыз осы. Сағат 19:00-де қорытынды жаңалықтарда жүздескенше.